Ассаламу алейкум, қадірлі телевизор көруші достар. Ассаламу алейкум, әзизлер. Жақсы ниетлер менен қарсы алған бүгінгі күніңіз құтлымы бәрек болсын. Халқымызда жеткергеніген шүкір деген әжайып әбіратлы ғап бар. Хақиқатында да осындай тыныш хам абат елдің перзенті болып жасаудың өзі үлкен бақыт. Дұрыс айтасыз, Азамат. Бүгінгідей тыныш тату заманда жасап, өмірдің бақытлы демлерін сезініп жасаудың өзі де инсан үшін үлкен бақыт. Міне, әзизлер, осындай ең жақсы тілеклер менен бүгінгі көрсетуімізді ешлі бір қосықпенен басылап аламыз. Мархамат, әзизлер. Міне, құрметлі телетамаша көйлер, кеуілге қонымлы болған әжайып қосықты да тыңлап, кеуіл кепиятымыз әдеуір көтерілді. Дұрыс айтасыз, демек, белгілі император Наполеон Бонапарт, мен 100 найзадан көре бір газетадан қорқаман, деп тегін айтпаған екен. Ол дүниеда сөздің күш құдіретін жақсы түсінген. Хақиқатында да, негізінде сол сөздің құдіреті қылыштан да кескір болады. Сөзлерді саплап барқұла, қалықтың сол ған тәшуішін ойлап, сол кеатырған кәсіп иелері бар. Бұлар журналистлер. Бүгінде көрсетуімізде осы кәсіп иелері хаққында сөз етуді мақұл білдік. Өмірінің дерлік көпшілік бөлігін осы тарауда бағышылап, пидай минет еткен белгілі журналист Қиятбай Мадриимов 80 жаста. Демек, ұстаз қатынасында өткен шырасу тәсірлері қақында сөз етеміз. Мархамат, әзізлер. Инсан өмірі оның неше жыл жасағанында емес, бәлкім ізінде қалдырған жақсы ісілері менен бақаланады. Арамызда сондай инсанлар бар, олардың өмір жолы әммеміз үшін үлгі болғандай. Қарақалпақстанға минет сіңген журналист Қиятбай Мадриимов осындай инсанлардан. Оның өмірі әм дүрітушілігі келешек жасылар үшін әр дайым тәрбие мектебі болып табылады. Әдулі ұстаз, тәжірибелі журналист сипатында өзінің ізінен көплеген шәкіртілерді тәрбиялаған Қиятбай Мадриимовты бүгін әмме құрметпенен тілге алады. Ол өзінің дәслепкі минет жолын Еркін Қарақалпақстан газетасынан басылайды. Кейін ала Қарақалпақстан телерадиокомпаниясында давам еттіреді. Еліміздің, халқымыздың тұрмысында информация құралларын әсіресе баспасөз һәм телевизия, радионы жанында сүйетін адамдар көрсетіп табылады. Себебі бұл құралар арқылы біз халқың рауайлану жағдайларын қандай жағдайда болды дәуір, соғақларды өткендегі дәуірлерінің бәрін есапқа алып, осындай дәрежеге ерістік. Хақиқатында да өткен ғасырдың 56 жылдары Өзбекстан телевидениесінің сонан кейін Қарақалпақстан телевидениесінің кейінірек ашылуы халқымыздың тұрмысында үлкен тарихи уақия болды. Міне бұл қалалық хабар құралдарына қызығатын сол телевидение радионы жанында көретін халқымыз жақсы күтіп алды. Уақылар сол басшылар телевидениеге басшылық етіп сол телевидениенің гүлденіп рауаждануы үшін жанын аямай минет етті. Мен Ташкент партия мектебін пісіріп келгеннен кейін Қарақалпақстан газетасында зам редактор болып жұмысқа орналастым. Республика басшылары телевидениеге кадрлардың жетіспей отырғанын есепке алып, мені сол Қарақалпақстан телевидениесіне 80 жылдар бас редактор етіп жұмысқа жіберді. Хақиқатында да телевидениені қаланың сыртында болғаннан көп қиыншылықтар туғызды. Кадрлар онша жетіспейтін еді, бірақ сол телевидениенің рауаждануына лайықты үлес қостық. Жаңа кадрларды даярлауға орнымыз кіреулі болды. Соның нәтижесінде телевидениеде жақсы жұмыстар жүрді. Уақытлары көбірек ауыл қожалығы, шаруа, басқа да көрсетулер берілетін еді. Сол уақытлар істеген жігіттердің мінезі жаман болмады. Дәуір талабына лайық әрекет етуге үлес қосты. Сол уақытлар алтын қолдар, жазушылар хақында көрсетулер, жазушылар хақында. Басқа да көп көрсетулер экраннан беріп бардық. Жақында Қиятбай Мадриимовтың 80 жылығы мүнәсебеті менен ол қызмет еткен Қарақалпақстан телевидениесінде ұстаз бенен ұшырасу кешесі болып өтті. Ұшырасуға жиналғалар Қиятбай Мадриимовтың дүретушілігі минет жолы туралы еске түсірді. Қандай қиыншылық болса да, оларда мардана жеңіп, білімі әм өзінің кәсіплік шеберлігі менен әр қандай жұмыста өздерін көрсеткен ұсындай кәсіп бидайларын қанша үлгі етсе де арзитолығын сөзге шыққалар атап өтті. Телевидениенің халқымыздың тұрмыста қызметі оғады зор болды. Сонша алыстағы райларға
үстірт кеңістігіне, соды забыдыларына барып, арал тенгізді оқылар ұрауызданып, гүлленіп тұрған вақты еді, соларға барып, репортерді таярылып келіп, көп жұмысларды істеледі. Сонда редакторларымыздың, режиссерларымыздың қосқан үлесілері жүді салмақлы болды. Енді бүгінгі күні жүді телевизия гүлленіп, ұрауызданып атып та әзір, мінекей соңғы 10 жыл, 15 жылық ішінде жаңа үскенілер әкеліп, телевизияның жақсы ұрауызданып, мүмкіншілікті туды. Кадрлар, жастар мен толықтырылып атып та, соңғы жастарға рахметлер айтаман көп репортажларды, көп көрсетулерді өз бетінше таярлып, со телевизияның даңқын көтеру жолында лайықлы үлес қосып отыр. Со телевизия жәмәтіне алдағы жұмысларына табыстар тілейміз. Қиятбай Мадримов әжайып дүретуші. Ол таярлаған көрсетулер, газета журналлардағы түрлі мазмұндағы жарық көрген мақалалар, қосықлары, ауыл қожалығына байланысылы бірқанша кітаплары рухи азық дерегі. Ақиқатында да тілдің өткір, күш құдіретке ие болуы, инсанның рухи дүниясының бай болуы менен өлшенеді. Қиятбай Мадримов келешек аулат үшін міне ұсындай бай мирас қалдырған қайталанбас талант иесі десек қателеспейміз. Барлық ілімдердің кілті бұл кітап болып саналады. Оны оқу арқалы көп пікірлерге, жақсы пікірлерге, әмде тәжірибелерге ие боламыз. Дұрсында да, Азамат, кітап бұл инсанның өмір жолын жақтыландырушы шамшырағына мегзес. Міне сондықтан да мемлекетімізде кітап баспасын жолға қою бойынша бір қанша нәтижелі жұмыслар сол көзге тасланбақта. Аңлағаныңыздай, әзіргі нәубетті кітаплар жаңалығы рубрикасына бермекшіміз. Кітап адам баласына бейміннет ақылы беруші алтын сандық сияқты. Оны қанша ашып оқыған сайын, білім нұры соншелі жарқырап, кеуіл дүниямызға өзінің нұрларын шашады. Сонлықтан да кітап әлемдегі сырлы, ұлы әжайбатлардың бірі терінген даналар хикметінде. Жақсы кітаплар әулеттен әулетқа, ауызша, ямаса, жазба түрде жетіп келген. Онда біз еле біліп үлгермеген, естіп оқылмаған сырлар көп. Солай екен кітап пенен дос болған адам рухи дүниесі байып барады. Жақында ғана дүретушілік дәуір талабы атамасындағы кітап пайтақтымыздағы баспалардың бірінде жарық көрді. Қарағалпақстан жазушылар ауқамында пайтақтымыздағы 12-ші санлы ұлыма орта білім беру мектебінің дүретуші оқушылары һәм бір қатар мұғалімдердің қатынасуында жаңа кітаптың презентациясы болып өтті. Сондай-ақ бұл жерде мектеп оқушылары басқа да жаңа дөретпелер менен танысы ұмтанетіна ие болды. Шайыр Абдықадыр Қайыф оқушыларға өзінің жаңа дөретпелерінен оқып беріп, поэзия жанрында дөретушілік ету сырларын түсіндіріп өтті. Хәм олардың дөретушілігіне табыслар тіледі. Менің бұл жазған қосығымның атамасы «Бұл адамға не керек?» Есітпес жүрек наласын, ойламай адам баласын, сөйлесе тауып шаласын, бұл адамға не керек? Сұлулықта таңқа аспан, мың тауар садық достан, қиынлыққа көнбес хаслан, бұл адамға не керек? Асқар дайын әкесі болса да, мехрибан анасы болса да, жетпес бәрі болса да, бұл адамға не керек? Біздердің мектебімізге шайыр ұстазымыз Абдықадыр аға келгелі бері өздерімізде болған дүретушіліклер, қосық жазу қабілетлері, гүрін жазу қабілетлерімізді әмесін көріп, ерінбестен қате кемшіліклерімізді түзетіп, әмесін бір кітап қылып, баспадан шығарып бергенлігі үшін біз бұл ұстазымызға көп мінетташылықларымызды білдіреміз. Енді бұл біздердің жазған қосықларымызды, достарымызды оқуын қалаймыз. Президентіміздің басшылығында мектептерде шөгілместірілген дүретушілік һәм мәдени мәселелер бойынша үгіт-насихатшы қанегелігі бағдарында бір қанша нәтижелі істердің орынланып атырғандығының куәсі болмақтамыз. Һәр бір қанеге үшін белгілеп берілген уазипа келешек әулетлардың дүретушілік қабілетін арттыру һәм оларға дұрыс бағдар беруден ібарат. Әлбетте, бұл жолда ана тілі пәні мұғалімдері де оларға жақын жәрдемші болмақта.
Бүгінгі күнде мемлекетімізде кітап құмарлыққа сонымен бір қатарда дөретуші жастарды қолдап қуаттауға айрықша әтібар қаратылмақта. Осы мақсетте болса ұлыма білім беру мектептерінде дөретушілік мәдени істер бойынша үгіт насихатшылар енгізілген. Һәм бүгінгі күнде болса сол үгіт насихатшылардың қызметіменен барлық ұлыма білім беру мектептерінде дөретушілікпен шұғылданатын қосық күрең жазатын һәм сонымен бір қатарда журналистикаға көркем сөзге қызығатын жастарымыз өздері үшін зәрулі мағлұматларды алмақта һәм өзінің шығармаларын республикалық көлемдегі баспасөздерде жарияламақта. Сол қатары біздің байтақтымыздағы 12-ші сал ұлыма білім беру мектебінде де бірқатар ұнамды жұмыстар алып барылмақта. Бұған тикаға себепші сипатында мектебіміздің мәдени һәм дөрөтүшілік істері бойынша үгіт насихатшысы белгілі шайыр һәм жазушы Абдықадыр Қайыповты айтуымызға болады. Өйткені осы нысанның мектебімізге келуіменен талантлы оқушыларымызбен ерінбей істесуі һәм оларға өздерінің аянбас ұстаздық мәслихаттарын беру нәтижесінде дөрөтүшілеріміз өздерінде жасалған қабілеттерін жарыққа шығаруға һәм өз дөрөтпелеріменен бүгінгі күндегі басылымларға шығуына себепші болмақта. Һәм қарақалпақ тіліне мемлекеттік тіл билігінің берілуіне 32 жыл толуы мүнәсібеті менен болса, мектебіміздің оқушылары һәм оқытушыларының дөрөтүшілік жұмыслары бір кітап қалында баспадан шықты һәм олар дөрөтүшілік дәуір талабы деген атамаменен бүгінгі күнде оқушыларға ұсынылды. Бүгін болса жазушылар алқамының үлкен мәжілістер залында бұл кітабымыздың презентациясы болып, оған белгілі шайыр жазушылар қатынасып, біздің үгіт насихатшымыздың істеген жұмысларына, сонымен бір қатарда біздердің тәрбиелеп отырған оқушыларымыздың дөрөтүшілік қабілеттеріне айрықша баға берді. Мен ойлаймын, бұндай ләжілер бүгінгі күнде мемлекетіміз бойлап рухи ағартушылық жұмысларының жақсы алып барылуына, жас әулетті кәміл инсандар болып тәрбиелеуіне айрықша қызмет етеді. Баршамызға белгілі, біздің ана тілімізге мемлекеттік тіл билігі берілгеніне биыл 32 жыл толады. Осы жылдар дауамында болса біздің тіліміз хақында көптеген көркем шығармалар, әдеби дөрөтпелер дөрөтілген. Һәм бүгінгі жастарымызға болса бұл дөрөтпелерді жақсы сіңдіруге, сонымен бір қатарда олардың тілді таза сақтауына өз үлесімізді қосуымыз керек. Біздердің тәрбиелеп отырған оқушыларымыз болса бұл кітапты оқу дауамында өзінің тіл байлығын асыруға, сонымен бір қатарда дұрыс сөйлеуге де үйренеді. Жаңа дәуір әулетлары, олардан халқымыз үлкен үмітлер күтеді. Себебі заманауи білім көнікпелері тикарында оларға шаратылып отырған ұсындай кең имканиятлар һәм қолдап-қуаттаулар әлбетте әрбір оқушы жастың кеуілінде отанға болған мехір-мұхаббат сезімдерін ереде күшейтіп, келешекте әдебиятымыздың құнлы дөрөтпелерімен байуына өз үлестерін қосуына сеніп қаламыз. Әзілер көрсетуімізге таң азаннан келіп отырған мейманымыз бар. Демек, Мұхаммед Ал-Хорезми атындағы Ташкент информациялық технологиялары университеті Нөкіс филиалы оқытушысы Айгүл Тумаева. Айгүл, студиямызға қош келіпсіз. Қош келдіңіз, Айгүл. Сізді ерте таңнан студиямызда көріп отырғанымыздан жүзі қуаншылымыз. Міне, бүгін дүйсенбі, жаңа жұмыс аптесі, минет аптесі басланбақта. Әдетте сол сіз таңды қалай қарсы аласыз? Ассаламу алейкум, рахмет. Әрбір атқан таңға, әлбетте, шүкіршілік етіп, мінетдаршылық білдіремен. Және де, сол атқан таңды жақсы кейпиятты кеуілі күтіп аламын. Себебі, атқан таңды қай тәрізде күтіп алсаңыз, күн дауамында сол кейпият сіздің жолдасыңыз болады. Және арзуменен ұйқылап, әлбетте, мақсатпен оянамын. Себебі, сол хаптенің басылуы дүйсенбі күні үлкен-үлкен мақсаттар қойып, хапте дауамында сол мақсаттарым тикарында салып барамын. Міне, бүгінде үлкен мақсаттарыммен басылап алып, сіздің студияңызға мейман сыпатында келіп отырмын. Жүрде жақсы. Жүрде жақсы, қош келіпсіз дейміз студиямызға. Міне, сіздің тәлім беріп отырған оқу орныңызда талантлы, оқыплы жастарды таңдап алу һәм олардың істеген инновациялық қандай да бір жобаларын қолдап, қуаттауда қандай істер жүргізіліп жатыр? Өзім оқушыларым арасында мұғалім сипатында сабақ бергенім үшін студенттеріміз арасынан талапшан, өз үстінде істейтұғын, зерек студенттерді арасынан қосымша тапсырмалар беріп, оларға жол-жоба көрсетіп, жаңа жойбарлары бойынша
таңлап аламан. Хамди біздердің филиалымызда зерек студенттерменен слесу бөлімі бар. Бұл бөлім неғыла текарынан бірінші курсқа қадем тасылған студенттерімізді арасында таңлау өткерледі. Яғни бұл таңлау екі басқышта өткерледі. Бірінші басқышымыз тест басқышы. Бұл тест басқышынан өткен жоғары бал топлаған студенттеріміз кейінгі басқышқа, яғни сәуетлесу басқышына өткерледі. Осы текарда зерек студенттеріміз таңлап алынады. Оларға қосымша тапсырмалар беріп, 4 жыл дауамында слетуғын проектлері, үлми жұмыслар бойынша тапсырмалар беріледі. Міне жүрді жақсы, біз міне әрбір көрсетулерімізде міне сол оқу дәргайы хаққында да сол сюжетлерді тайырлап бармақтамыз. Хақиқатында да сіз сол тәлім беріп атырған сол дәргайда қабілетлі жасылар оға да көп жаңа инновацияларды менгерген. Міне осындай жасыларға тәлім беріп кеатырған сол ұстазлардың іс тәжірибесін арттыруда қандай жұмыслар әмелге асырылмақта? Оқытушыларымыз арасында кейінгі 5 жыл дауамында халықаралық көлемде үлкен жұмыстар алып барылмақта. Олар арасында халықаралық Scopus базасына кіретін журналдарда өздерінің ілми һәм инновациялық жұмыстарымен жарияланбақта. Хамде осы жергілікті халқымызда ірі-ірі өндіріс қарқаналарымен шартнамалар түзіліп бірге жұмыс алып барылмақта. Һәм программалық өнімдер іселіп шығарылмақта. Мысал ретінде айтатын болсақ, біздерді профессорымыз Нетбай Өтеулиев басшылығында Қарақалпақстан Республикасындағы емлеуханаларды автоматтастыру бойынша осындай шартнамалар түзілген, һәм соларды емлеуханаларды автоматтастыру бойынша программалар іселіп шығарылған, шартнамалар түзілген. Бұдан басқа Қоңырат, Мойнақ, Бозатау районларының ірі өндіріс қарқаналары менен осындай инновациялық жобаларын кейін түрде реализация қылынбақта. Бұнан басқа біздер оқытушыларымыз тарапынан үлкен проектілер алып барылмақта, ірі қарқаналар мен шартнама түзілген. Хамде оқытушыларымыздың үлкен-үлкен халықаралық көлемде жетістіктері жүта көп. Жақында ғана Қытай мемлекетінен өздеріміздің оқытушымыз Тимур Бердімбетов өз докторлық диссертация жұмысын Қытай мемлекетінде жақлап келді. Хам қазіргі уақытта біздердің филиалымызда оқытушы сипатында тәлім беріп жатыр. Мен ойлаймын, бұл да бір үлкен тәжірибе, себебі Қытай мемлекетіндегі тәжірибелерді өздерімізде қолдап, және де рауажануына студенттеріміздің білім көрлікпелерін арттыруға үлес қосады деп ойлаймын. Айгүл, міне сіздің тикарға сол қане келіңіз телекоммуникация бағдарына қане келескен екен. Демек алдағы режилеріңізде осы бағдарда байланыс орнату, халықты сапалы байланыспен үздіксіз тәмелеуде бір өзіңіздің жаңа идеяларыңыз болса, сонымен бөліссеңіз. Телекоммуникация тарауы жұда тез қатпенен раважланып жатыр. Және қазіргі уақытта халқымызға ең сапалы GPON технологиясы бойынша сапалы байланыс жеткізіліп берілмекте. Бұдан басқа менің алдағы қазіргі уақытта хамде алдағы істеп отырған жұмысларым бұл істейтін жұмысларым бұл Қарақалпақстан Республикасында тарихи орындарды шет жерлердегі тарихи орындарға Wi-Fi зоналарын құру хамде базовый станция құру арқылы халқымызға байланыс жеткізіп беру және де бұл келген туристер үшін де көп мүмкіндіктер болады. Көп шарттар жаратылған болады. Бұндағы мақсат шет жерлердегі халқымызды байланыспен тәмелеу. Демек, алыс ауылдардағы шет жерлердегі. Себебі ол жерлерге ешқандай базовый станция құрылмаған, һәм олар сапалы байланыс несінен шетлеуде жайласқан. Кейінгі режилерім осы декарында қазіргі уақытта ілми жұмыстар алып бармақтамын, һәм кейінгі режилерім осы жұмысларымды әмелге асыру ниетлерім бар. Міне бүгінгі күнде сол сіз менет етіп отырған оқу дәргайы және қайсы сол мекемелерменен бірге істеспекте? Біздерді сол қарқаналарымыз қадымғы пошта, АТС, байланыс тарауына байланыслы болған қарқаналарымыз бізге жұмыс алып барады. Себебі біздердегі бітіруші курсларымыз, 3-ші, 4-ші курсларымыз ол жерлерге өздерінің әмелиятларын сол жерлерде өтеу мақсатында шартнамалар түзіледі.
Сондай-ақ, қазіргі уақытта біздер мұғалімдеріміздің тәжірибелерін арттыру мақсатында ақпарат технологиялары һәм коммуникацияларды рауаждандыру министрлігі тарапынан жергілікті мектепалық үйлеріндегі тәрбиеленіп отырған балалар үшін IT тарауына байланысты болған білім көнікпелерін елді рауаждандыру мақсатында оқу курс графигі шөркілменістерілген. Бұл оқу курсы жыл дауамында осы оқытушыларымыз тарапынан әмелге асырлады, һәм оқытып барылады. Айгүлен, міне өзіңіз сол жұмсалып барып отырған оқу дәрігінде сізге құсаған жас оқытушылар көп болса керек, е, саны? Әлбетте, жас оқытушыларымыз саны жылдан жылға артып бармақта. Енді міне студент пен оқытушының арасындағы өзара қатынас қандай болу керек деп ойлайсыз? Студент пен мұғалім арасындағы ол мейлі жас оқытушы болсын, мейлі жас үлкен оқытушы болсын, сол студенттің кеуілінен шыға алатұғындай, оның ішіндегі пікірлерін еркін айта алатұғындай, еркін тыңдай алатұғындай дәрежеде жақсы мұнасебетте болу керек. Оған шарт емес, мен мұғаліммен деп басым өткізу, еркін өздерінің пікірлерін білдірсе, сонда ғана рауаждану болады. Мен өзім студенттерім арасынан өздерінің қатары, достары сипатында сөйлесемін, һәм олардың пікірлерін тыңдаймын. Сонда ғана бір бекем мұнасебет орнатылады. Әлбетте, олардың қызығушылығын нәбатқа алып, оларды сол тұр жолға бағдарлайсыз. Әлбетте. Бүгінгі күнде сол қабілетлі жасларға тәлім беріп келмектесіз. Енді олардың ойлап табушылық жұмысларын, сол сырт мемлекетлердегі ойлап табушылар менен салыстырмалы дәрежеде. Қандай пікірлерді айтқан болар едіңіз? Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, IT тарауы жұда тез патпенен рауаждалмақта. Бұл рауаждалып отырғаны үшін шетел ойлап табушыларының арқада екі кейінде деп айта алмаймыз. Себебі бұл үлкен тарау. Бұл үлкен тарау болғалығы үшін жасларымыз арасында үлкен талпынысларымыз көп. Бұның нәтижесі сипатында қарақалпақстанлы жасларымыздың шетелдегі үлкен-үлкен ең ірі IT компанияларда жұмыс істеп жатыпты, хамде олардың саны артып бармақта. Бір сөзбенен айтқанда, олар заманменен тең қадем тастап жатыр деп айта аламыз. Әлбетте, сол ұстаз оқытушылардың минетлерінің сол жемісі бүгінгі күнде сол өз тастығын таппақта. Әлбетте. Енді Айгүл, міне жаңа сөзіңіз тамамында айтып кеттіңіз, шет ауылдық орындарға да сондай міне байланыс станцияларына апарып орнату ниетлеріңіз бар екен. Демек, сондай міне байланыс арқалы, міне интернет тармақлары арқалы, ұлыма осы интернет тармақларының жасларға өздерінің сондай қабілетін жүзеге шығаруда қандай рөл ойнайды деп ойлайсыз? Жұда рөл үлкен деп ойлаймын. Себебі бұнан интернет жоқ уақытында 20 жыл алдыңғы жасылар мен 20 жыл кейінгі қазіргі жасыларымыздың арасында үлкен парқ бар. 10 жас бала менен 30 жас бала арасында үлкен парқ бар. Себебі олар интернетпенен рауаждалып отырды, интернетпенен тең қадем тастап отырды, дүния мағлұматларын біліп отырды. Интернет әлбетте біз жасыларымыздың рауаждануы үшін үлкен-үлкен үлес қосады. Өздерінің тәжірибелерін арттыру үшін, өздерінің білімлерін арттыру үшін, шетел білімлерімен тәжірибе алмасу үшін, шетел жасыларыменен бірге сөйлесу үшін рөлі үлкен. Демек, енді міне осы 2021 жыл қазір жұмақтану алдында тұрды. Бұл жылы да көптеген жұмыстар, басламалар істелген екен. Демек, келесі осы 2022 жылдарда да үлкен табыстарға жетсесіз деген ойдамыз, һәм де сол жылы да осы көрсетуімізге мейман болып, өзіңіздің табыстарыңызбен бөлісесіз деген ойдамыз. Рахмет. Сау саламат болың дейміз, жұмысларыңызда табыстар тілейміз. Рахмет. Әзізлер, біз көрсетуімізді және де дауам етеміз. Демек, минет инсанды бақытқа бөлейді. Әрбір адам алдына қойған мақсатын орындау жолында қаншама пұдайылық көрсетсе де, әлбетте нәтижелер де күтілген табыстарға қарай жол ашып береді. Міне, өз теңдестеріне өрнек болып келтірген сол замандастарымыздың бірі хақында біз әзір сөз етуді мақұл көрдік. Мархамат әзіздер, біргелікте тамаша етеміз. Ана мектеп қадырдан ұстаз. Біздің дәстепкі сауат ашуымыз осы ұлы дәрігайдан басланады. Әрбір мұғалімнің сабақ өтудегі шеберлігі оқушының бар диққатын иелеп, олардың жаңа өмірге дұрыс қадем атуына бек кем сүйеніш болады.
Өз кәсібіне жауапкершілік пенен кірісіп, оқушыларға бар мейірі менен білім үйретіп, өз орнында оның рахатіне бөленіп, жемісін татып атырған ұстаз мұғалімдердің бірі Михрия Толяшева. Ол байтақтымыздағы 44-ші санлы ұлыма білім беру мектебінің ана тілі һәм әдебиеті пәні мұғалімі. Михрия өзі де жас ханеге болуына қарамастан, теңлестері арасында жыда шаққан һәм бар ықыласы менен, басылаған ісін пұқталық менен орынлауды әдет еткен. Ол жақында ғана жылдың ең жақсы өзбек тілі оқытушысы таңлауының Өзбекстан республикалық басқышында сыйлы бірінші орынды иеледі, һәм 30 миллион сом ақшалай сыйлықланды. Әлбетте, бұл барлығы емес. Мұғалімнің ұсындай машақатлы минетінің нәтижесінде оған Өзбекстан республикасы қалық білімдендіру ағласы көкірек нишаны менен сыйлықланды. Халық талымы базарлығы томонидан элон қылынген елнің ең яхшы өзбек тілі оқытушысы көрек танлауы бүтін республикамыз бойлап кәтті масштабты өткәздірілді. Ва бұл тарихта бірінші марта өткәздірілді деп халық талымы базарының өзлары хам etirof etib o'tdi. Haqiqatda shu paytgacha buni barcha o'qituvchilarning qatnashish imkoniyatini beradigan tanlovlar avvallari bo'lmagandi. Bu safar shaffof, odilona tarzda to'g'ridan-to'g'ri efir orqali baholab borishlari, onlayn o'tkazdirilgan testlar, tanlangan sinflarda dars o'tishlarining barcha-barchasi biz o'qituvchilarni bilimlarimizni yanada charxlab o'zimizga bo'lgan ishonchni va oshirib berdi. Bu tanlov nafaqat o'qituvchilar o'rtasida o'zaro raqobat, balki do'stlik, bir-biridan o'rganish, tajriba almashish tanlovi bo'ldi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Mana shu tanlovda Qoraqalpog'iston Respublikasi poytaxtdan uzoqda joylashgan, uzoq-uzoq maktablardagi o'qituvchilar bilan tanishdik. Qolaversa, respublikamizning barcha viloyatlaridan kelgan ustozlar bilan tanishib, ular bilan o'zaro tajriba almashdik. Tanaffus paytida o'quvchilar bilan tanishib oldik, do'stona munosabat o'rnata oldim deb ayta olaman. O'quvchilarda ham, o'zimda ham hayajonlanish yoki begona sirash holatlari bo'lmadi. To'g'ridan-to'g'ri darsga kirishib ketdik. Bu hakamlar tomonidan ham juda yaxshi e'tirof etib o'tildi. Albatta, Михрияның кәсіптестері де бұл табыслардан толқуланып, кеулеріне бір әлем мақтаныш сезімдерін түйеді. Кәсіпташымыз Михрия Толяшева елінің ең яқшы өзбек тілі оқытушысы көрік танлауда қатнашып, танлауының дәстүрлі басқышылардан қалыптылығын қолдан бермей, республика басқышыда хам фахрли бірінші орынны егеллеп, елінің ең яқшы өзбек тілі оқытушысы деген юксак бір шарафқа мәссар болып қайтты. Бұл шараф әлбәтті біз оқытушыларының, мәктәбіміздің бір кәтті ютуғы десек, еш қам мұбалаға болмайды. Мен істардым ки, Михрия кәбі оқытушыларының сәфі кенгейшіні. Мен шу фырсаттан файдаланып, Михрияға келгісідегі ішләріге, алдыға қойған мақсатларыға ерішшіде, бұндан хам юқары чоққыларны зәбіт етішіде, мәктәбіміз жамаасы намыдан, қала берсе, өзбек тілі вә әдәбиаты үсліп бірләшмәсідегі бәрче оқытушылар намыдан кәттіден кәтті зәфәрлер тіліп қалген болар едім. Михрия білән біз әлбәтті фақырланамыз вә яна хам шу кәбі оқытушыларның көп болышыны хақылап қаламыз. Әлім тарауына қаратылып отырған үлкен ұтварды біздің мектебіміз мысалында да айқын көруіміз мүмкін. Жақында болып өткен ең жақсы өзбек тілі оқытушысы көрік таңлауының республика басқышында жеңімпазлықты қолға кіргізген Толяшева Михрия бүгінгі күнде кәсіптестеріміз арасында да өзінің жоғары дәрежедегі педагогикалық шеберліктерімен көзге түсіп келатыр. Ол әрбір сабағына пұқта даярланып, көргізбелі құралдар тикарында сабақ өтуі нәтижесі оқушылардың осы пәнге болған қызығушылығын анағұрлым арттырды. Кәсіптестеріміз арасында Михрия өзінің мехрибанлығы, тіл алғышлығы, әммеге жәрдем берулер арқалы көзге түсіп келатыр. Осындай заманымыз қаһарманы менен бір сапта минет етіп келатырғанына жүда қуанышлымын. Михрияның кейінгі жұмысларында тасқын табыслар тілеп қаламын. Жақылласып келатырған қарақалпақ тілі хаққындағы нызамның қабыл етілгенлігінің 32 жылдығы менен гүлден халқымызды шын кеуілден құтлықтаймын. Ана тіліміздің рауажлануында тасқын табыслар тілеп қаламын.
Адам баласы кәсіп таңлауда алжаспау керек дейді даналарымыз. Себебі, инсан өзі таңлаған кәсіпте жылдар бойы минет етуі керек. Міне, сол уақытлар ішінде біздің кәсіпке болған мехіріміз кем болса, арзу ниетлерімізде шала қалып, ісімізде өнім болмайды. Міне, ұсыны терең түсінген замаласымыз бұл тарауға балалығынан мехір қойғанлығын бұлайынша еске түсіреді. Авала, өзімді фанымге болған қызықшым. Хақиқатта онатлады бе отфанын өзбек тілін жүдейім яқшы көремен. Яшлігімден, 5 яшымдан савадым чықып бошлеген болса, шу яш кече мені арадан 25 елден ашқы вақт өтіп ке қолымда китап. Хар дайым. Устазларымның өгітлары, насихатлары, олардан өргенгенларым, ата-аналарымыздың дуалары, аз болса да іш тәжірибем, менге қандайдыр күч далда берді. Хазіргі күнде президентіміз томонидан yo'lga qo'yilgan yosh kitobxonlarga, umuman kitobxonlarga bo'lgan e'tibor meni ustoz sifatida juda ham yaxshi, juda quvontiradi. Sababi bu o'quvchilarga juda katta bir motivatsiya beryapti. O'zimiz ham birgalashib o'quvchilar bilan qo'shilib tanlovlarga boramiz. U yerda bo'layotgan jarayonlarni hayajonlanib o'zimni o'quvchidek his qilib kuzatib boraman. Hozirda kasbimga oid bo'lgan kitoblar o'qishdan tashqari boshqa badiiy adabiyotlar ma'naviy, ma'rifiy adabiyotlarni o'qib boraman, gazeta jurnallarni kuzatib, zamon bilan hamqadam bo'lib borishga harakat qilaman. Bugungi o'quvchi nin xalaydi? O'g'an qanday e'tibor kerak? Davr talg'amiga sai ularning o'quv qo'llanmalarina da yangi o'zgarishlar yengizu zarur deydi muallim o'z fikrinda. Dars jarayonlarimiz o'zi odatda har doim o'quvchilar bilan do'stona munosabat o'rnatishga harakat qilaman. Har doim darslarimda ulardagi begonalikni yoki bo'lmasam boshqa bir holatlardan chiqarib, butun bir dars jarayoniga moslagan holda, non-anaviy usullardan, ilg'or pedagogik texnologiyalardan foydalangan holda dars o'tishga harakat qilaman. Bu o'quvchilarning 4 ko'nikmaga asoslangan tinglash, tushunish, gapirish va yozish ko'nikmalarini shakllantiradi va og'zaki nutqlarini o'stirishga, yozma nutqlarini o'stirishga yordam beradi. Inson qay yerda, qaysi kasbda bo'lmasin, mol tavis deregi albatta uning javobgarligi ham tinimsiz izlanishlar orqasida bo'ladi. Kitobga bo'lgan muhabbatim, qiziqishim mana shu tanlovda jarayonda juda bir yaxshi qo'l keldi deb ayta olaman. Sababi ovoz berish yo'li bilan aniqlangan essemizning mavzusi ham men qayta-qayta sevib o'qigan kitob mavzusida bo'lganligi uchun bor bilimim, ishtiyoqim, kitobga bo'lgan muhabbatim menga juda bir ilhom bag'ishladi. Men O'tkir Hoshimovning Daftar hoshiyasidagi bitiklar kitobi haqida men qayta-qayta sevib o'qigan kitob mavzusida esse yozdim. Bu menga haqiqatda to'plagan tajribam, bilim, ilhom manbai bo'ldi deb bemalol ayta olaman. Va esseda eng yuqori ballni qo'lga kiritdim. Esse yozish jarayonida tanlov g'olibasi sifatida, ustoz sifatida o'z oldimga yanada ko'proq maqsad, ko'proq mas'uliyat yukini yelkamga oldim deb bemalol ayta olaman. Yosh avlod ta'lim tarbiyasida hozirgi kunda prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan ta'lim tizimidagi islohotlar, o'zgarishlar, yangiliklar da tashabbuskorlik bilan o'quvchilarni yanada ko'proq bilim olishlariga, yaxshi tarbiya olishlariga o'z hissamni qo'shaman. Bar kushiyerin Rasavlat Kamali ishini jumsab, ko'pki ulg'i bo'latgan usunday ustoz muallimlarning soni arta bersin. Azizler, mine bugungi ko'rsatuvimiz juda qiziqli hamda mazmunli o'tdi degan fikrdamiz. Bizlarning ko'rsatuvimiz tikkilik efirda berilgandan so'ng bizlarning sol vaqtimizda cheklangan. Demak, ko'zni ochib yumguncha mine ko'rsatuvimizda bu jumaga yetib qoldi. Albatta, azizler, bugungi boshlangan kuningiz quvonchli mavridlarga to'li bo'lsin deymiz. Eng tikarg'isi umrning go'zalligini bizga sezindiradi uni yaqin insonlarimiz hamisha vaqtimizga sog'-salomat bo'lsin degan ajoyibliklar bilan ko'rsatuvimizni jumaqlaymiz. Келесі көрсетулер арқалы сау-саламатлықта, аман-еселікте көріскенше деп қаламыз. Аман болыңлар.